Мен сіздерге бір нәрсе көрсетемін. Міне, мына алманы жеп көрген ғой. Мә, шіркін, өзіміздің натуральный, наверное, қадірлерін білмей жатырмыз да. Алматының ағаштарын кесіп, мынаны қараңыздар, гир сияқты мынау, гир сияқты ағаш, натуральный. Міне, тақылдап тұр. Мына тістесең, тісің сынады, мінекей. Ал енді біздің сондай өнімдерді бүкіл дүние жүзі алмайды деп ойлайсыңдар ма? Алады. Біз болсақ, Алматының ағаштарын кесіп, коттедж салумен әлекпіз. Ақымақтық деп ойлаймын ол нәрсе. Ойлану керек сәл. Сіздердің жалпы осы бойынша ойларыңыз қалай? Міне, банан, банандары жақсы, өйткені Мексика, мына жерде Латын Америка елдері өте жақын болғаннан, банандары бұлардың жақсы. Сосын авокадолары өте жақсы. Мінекей, авокадолар өте тамаша. Енді мынау, міне, морковь. Енді морковь біздікіндей тоже, мына жергілікті кәсіпкерлер өсіреді, аса бір қатты айырмашылығы жоқ. Бірақ күріш болсын, анау болсын, мынау болсын, өте қиын мәселе. Сосын бұл жақта кәмпит пішнамен проблема. Біздің кәмпит пішнаға жетпейді, мінекей.